Сәуір болмай, тәуір болмайтын сияқты. Көктем келді деп арқаны кеңге салып жүргенде аймақтарды су басты. Оңтүстіктің үрейін алып отырған үлкен су осы аптада батысты басып қалды. Ақтөбе облысында аудандарында ахуал қиындап, жем сағыз өзендері арнасынан асты. Ел мен жерді су басты. Ойыл ауданында 105 тұрғын алдын ала эвакуацияланған. Атырауда да жағдай мәз емес. Күннің күрт жылынуына байланысты Ойыл, Сағыз және Ноғайты өзендері жылдағыдан ерте тасып, жағадағы ауылдарға қауіп төндіре бастаған. Қазгидромет су басу қаупі жоғары өңірлерді атады. Тізімге Қарағанды, Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Абай, Алматы және Жетісу облыстары кірген. Батыс Қазақстан облысындағы жағдай өз алдына бөлек әңгіме. 80-ге тарта үйге су кірген адам түгілі дала жануарының өзі суға батып, 100-ден астам адам, 100-ден астам киік құтқарылыпты. Даланы да, қаланы да су алып, жарық сөніп, жолдар жабылып жатыр. Әр көктемгі көрініс осы. Бұл жұмай қайталана береді. Себеп неде? Ең бастысы кінә кімнен? Қала суға толуын мамандар кәріз құдықтарының толғандығынан көрсе, облыстық прокуратура төтенше жағдайлар департаментін кінәлеп отыр. Айтуларынша, мұз жару жұмыстарына тендерді кеш жариялаған. Облыста 200 өзен бар десек, соның 45-і көктем сайын арнасынан шығады. Юрий Ильин де Батыс Қазақстанның басшыларының су тасқынына дайындығын сылбыр деп сынаған есімізде. Қазақстанның бұл облысын былтыр да су басты. 70-тен астам үйге су кірді. 100-ге тарта мал қырылған еді. Арғысын қаза түсік, 2011 жыл оқиғалар еске түседі. 12 жыл бұрын 40 елді мекенде су басып, 9000 адам эвакуацияланған еді. Жалпы шығын 17 миллиард теңгеге бағаланған болатын. Сол кезде Батыс Қазақстан облысын басқарып тұрған Бақтықожа Ізмұхаметов қызыл судың қарқынын қайтару мүмкін емес болды деген еді. Жергілікті биліктің қазіргі айтып отырған уәжі де сонымен шамалас. Аймақтағы ахуал туралы Еркебұлан Смадияровтың материалын көрейік. Бүкіл осы 6 подъезд астық толып тұрған. Бұл Орал қаласының Мөңке ұлы көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйлер. Қар күрт еріген күні-ақ 8 ғимараттың жертөлесі әп-сәтте суға толды. Жылда осылай болады. Мен айтамыз, тек бұларда тек шетін нәрсесі тек жылда осылай бензовозбен су сұрады болды. Су сұрады кетеді, ол проблем шешілген жоқ қой. Жер түлелерден 1000 текше метрден астам су шығарылған. Осы шағын ауданда тұратын 1000-ға тарта тұрғын бірер күн бойы жарықсыз қалды. Не жоқ, енді свет жоқ. Жағдай мынауға мен свет та жоқ, су да жоқ отырмыз. Кеше біз сабақ жасаған жоқпыз, бүгін жасаймыз. Кеше свет жоқ болған жоқ. Ал бұл медициналық колледждің жатақханасында болған жағдай. Оқу орнының жеке кәріз құдығы қар суымен толып ғимараттың ішіне қарай тасыған. 150 студент қауіпсіз жерге көшірілді. Жатақхана уақытша жабылды. Бұдан бөлек шаһарда тағы 8 әлеуметтік нысанды су шайған. Қала аумағында қар суын ағызып жіберетін арнайы құбырлар желісі жоқ. Тасқын кезінде кәріз құбырларына едәуір күш түседі. Оны жаңартуға жергілікті билік енді кіріспек. Осы көктемде жұмыстарды толықтай бастап, жыл соңына дейін немесе жыл келесінің басына дейін аяқтауымыз қажет. Сол кезде ғана кінесі 2-3-4 бізде толыққанды жұмыс жасай алады. Осы 3-4 күнесті қалыпқа келтірсек, қаламыздағы су мәселесі, кәріз мәселесі толықтай жойылады деп есептейміз. Орал қаласы Жайық, Шаған және Деркөл өзендерінің тоғысқан тұсында орналасқан. Жыл сайын көктемде бұл өзендерден тасқын қаупі болады. Осы аптада Деркөл өзенінің су деңгейі арнасынан асты. Мен қазір Ягодка саяжайында тұрмын. Өзеннің су деңгейі көтеріліп, саяжай аумағын шайып кеткен екен. Қауіп әлі сейілген жоқ. Мен қазір судың тек шеткі аумағында ғана тұрмын, соның өзінде мінекей етігімді су бойлап кеткелі тұр. Демек, әрі қарай барудың өзі мүмкін емес. Саяжайда 50 шақты отбасы қысы жазы тұрады, тасқын салдарынан 20 баспанаға су кірген. Тұрғындар қаладағы туыстарының үйіне уақытша көшіп кетті. Зардап шеккендер жоқ, бірнеше ер адам саяжай аумағын күзетуге қалған. Я отказался от эвакуации. Мен эвакуациядан бас тартып, бұл жерді күзетуге қалдым. Отбасым қалада тұрады. Менің көршім кішкентай балаларымен бірге осында қысы жазы тұратын. Су тасқыны кезінде олар туыстарын паналауға кетті. Аудандардағы ахуалда ағайынды алаңдатып отыр. Қаратөбе ауданына қарасты Қоржын ауылы бірақ түнде аралға айналды. Қар суы ауыл айналасын қоршай ағып, көлік қатынасы үзілді. Құтқарушылар 16 адамды түк ұшақ арқылы аудан орталығына эвакуациялады. Оның ішінде 6 бала мен 2 жүкті әйел бар. Қоржынның дейтін
жан-жағы түгел су. Қазір судың кесірінен қатынас жоқ, бірақ біз дейтін сөзде өзіміздің судан өткізу трикол техника специалын алдық. Сөзде тұр. Ақсай қаласының іргесіндегі Арал тал мен Қызыл тал ауылдары да тасқын өтінде қалды. Емшестен адам келген жоқ. Бізге қал жағдайымыз сұрап, қалайсыздар деп ешкім келген жоқ бізге. Былтыр мына көріп отырсыз ғой, бұл көрді. Мына қазды, сол бұл көрді ортасынан жолдар қалдырып кетті. Олар ортасына труба салу керек, салған жоқ қолдар. Істеген жоқ. Ар жақ басы жырылып кетті мына бөгет деймін мына аяқ астын су келіп қалды. Үлкен мұз болып ағып отыр. Сол мұздар өзеннің жіңішке жерлеріне келіп жиналады. Кептеліс туғызып судың әрмен қарай жайыққа түсуіне кедергі болып, қазір сол жаратын арнайы мекемені күтіп отырмыз. Сол жарып жіберсек, бұл су өзінің арнасына қайтадан оралады. Жайық өзенінің суы көп ұзамай арнасынан асып кетуі мүмкін. Мамандардың болжамы осындай. Қазірдің өзінде Орал қаласының тұсындағы су деңгейі былтырғы максималды көрсеткіштен асып үлгерген. Ал Ақтөбе облысында тасқын су Қобда ауылының тұрғындарын әбігерге салды. Мұнда 15 үй, бір кәсіпкерлік нысаны, спорт кешені және мектеп ішіне су кірген. Ауылда төтенше жағдай режимі жарияланды. Мамандардың мәліметінше, тілсіз жау далалық алқаптан келген. Тұрғындар аудан орталығындағы 2 эвапунктке көшірілді. Поселкеге өте қауіпі жоғары болды. Себебі бұл поселкеде 6000 адам, 1500 үй тұрады. Соған байланысты тығыз іс-шаралар қолданудың арқасында Самара-Шымкент республикалық жолды бұзу арқылы суды біз басқа жаққа бұрып ағыз жердік. Ақтөбе облысының тағы бір ауданы Ойылда 3 бірдей ауылды су басу қаупі байқалған. Екпетал елді мекенінің 105 тұрғыны аудан орталығына эвакуацияланды. Қаратал ауылына да Ойыл өзенінің суы таяп қалған. Сондықтан оның бағытын бұру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ойыл ауданының Екпетал мектебіндегі 61 оқушы және Қобда ауданы бойынша 392 оқушы. Олардың онлайн білім алуына ешқандай да кедергі жоқ. Төтенше жағдайлар министрі Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстарында тасқынға тосқын шаралары жалғасып жатқанын және қосымша күш жұмылдырылғанын мәлімдеді. Министрліктен қосымша күштік құрылымдар жұмылдырылып жатыр. Батыс Қазақстан облысына Маңғыстау мен Атырау облыстарынан құтқарушылар жіберілді. Жедел желі байланыс орталығына аймақ тұрғындарынан 300-ден астам қоңырау келіп түскен. Трансшекаралық өзендерге жоғары ағыстан келетін мол су мен алдағы ауа райын ескерсек, көктемнің салар әлегі мұнымен біте қоймайтын сыңайлы. Еркебұлан Смадияров, Елдар Аюпов, Жеті күн, хабар.